министрліктің маңызы өте зор деп санаймын. Қазіргі кезде мынау дүниедегі ақпарат құралдары, әсіресе интернет бізге белгісіз кибер атакалар жүріп жатқан кезде соған қарсы тұру бір мәселе. Екіншіден, тиісті деңгейде, тиісті жүйеде мемлекеттің істеп жатқан шараларын халыққа түсіндіру жағынан орталық ақпарат құралдары, өңірлердегі ақпарат құралдарының жұмысын бір жүйеге түсіру үшін осы министрліктің алдында тұрған міндет өте көп. Кадрларды қарау керек, жақсылап тұрып. Қазіргі заманға сай адамдар болу керек, тіл білетін адамдар басқару керек, ақпарат құралдарын, интернетті қарап отыратын адамдар болу керек. Сондықтан министрліктің жұмысын мен президенттің аппарат басшысы қадағалап отыратын болады. Кім болса солған министрлікке әр жақтан команда беріп, ананы жаса, мынаны жаса деген болмайды ондай. Сондықтан істейтін жұмысың бір жерде болу керек, бағынатын жерің бір жерде болу керек, ол үшін. Оны мен барлық ісін деп айтып отырмын. Бұл министрлікке әркесі қол соғып, ананы істе, мынаны істе, ананы сөйт, мынаны сөйт дегендер болады, ол болмайды. Бұл мемлекеттің саясаты, мемлекеттің саясатын, ішкі сыртқы саясатын жүргізіп отырған мен соған байланысты жұмысты істеу керек. Енді қазір министрлік құрылып болды ғой, қазір? Болды. Кадрлары орын-орнына түсті, бағдарламаларың бар, сондықтан ары қарай қалай жұмыс істеу керек екенін ақылдасайық.